туып өскен жерім Қарқаралы. Қарқаралының өз басынан емес, Жарлы деген ауылынанмын. Кішкентай кезімде мен өте тыныш бала болған шығармын, білмеймін, шынымды айтсам. Мен кішкентай болған кезімде әкем айтатын теледидардан жүргізуші біреулерді көрген кезде, сен де өскенде осылай бізде сені қарап отырамыз. Ол мен әке шешемнің мені қазақ мектебіне бергені шығар, біріншіден әрине. Кейін мен оқуға түскен кезде жоғары білім алуға сол кезде менен сұрады, қай тілге түсем деп ойласаң, өзің таңдайсың деп. Ол қазақ тілі болсын, орыс тілі болсын. Сол кезде жоқ, мам, мен қалай оқиым, орысша мен оқи алмаймын, ол жаққа мен бармаймын, қазақша оқиым деп әкем мен шешеме айтқан болатынмын. Ең алғашқы мен жұмысқа кірген кезде мен контролер болып кірген болатынмын. Кейін 2 ай жұмыс істеп, мені тұтынушылармен жұмыс жасау бөлімінің кеңесшісі қылдырып ауыстырды. Ол кезде әртүрлі адамдарды көресің. Сол кезде қазақ тілінде ғана сөйлейтін немесе орыс тілінде ғана сөйлейтін адамдарды көресің. Екі тілді білгеннің арқасында сен әрбір сұраққа, саған қойылған сұраққа сен дұрыс қиналмай жауап бере аласың. Себебі біз көп ұлтты мемлекетте тұрып жатырмыз. Бұл жерде біріншіден ол өзіне қажет нәрсе деп ойлаймын. Сенен біреу келіп сұраған кезде сен қиналмайсың, бұл не деп жатыр, бұған мен қалай жауап қайтарамын деп. Мысалы, маған жұмыста 10 ай, себебі мен екі тілді білем. Қай ұлт келсе де жауап қайтара аламын, қиналмай. Жоқ, мен басқа тілдерді оқып жүрген жоқпын, себебі біз ашқан клуб, менің білуім бойынша, бізде қалада ондай жоқ. Бұл жерде біздің ашқанымыз емін еркін адамдар келіп үйренулері. Ал басқа жерге барсан, мысалы ағылшын тілін үйренуге, ол әрине басталады, әліппе, әріптерді біріншіден үйретеді. Ал менің үйренгім келетіні ол сөйлей білуді. Мен қазақ тілінде көбінесе ойлаймын, мысалы, санап жатқан кездің өзінде, мен 10-20-30-ға шейін орысша санасам, әрі қарай мен шатаса бастаймын. Қазақ тіліне ауысып, әрі қарай санаған кезде маған ыңғайлы және маған оңай болып келеді ол. Бұл біздің бастап жатқан жұмысымыз, тілдерді дамыту орталығымен бірге және жастармен бірігіп істеп отырған жұмыс. Бұл жерде ең бірінші мақсат ол адамдарды сөйлету қазақ тілінде. Мен өйтіп ойламаймын, себебі қазір біз ашып жатқан, істеп жатқан жұмысымыз бойынша бізге хабарласып жатқан адамдар өте көп. Біз үйренгіміз келеді, бізде қатысақ болады ма деген сұрақтармен уақыт көрсетеді деп ойлаймын. Көрдіңіз бе, мен жұмысымда мысалы, екі тілді де қолданамын. Сол сияқты мен оны біліп алғаннан кейін біреуге де көрсеткім келеді, біреуге де үйреткім келеді. Бұл жерде мен жұмыста мен жұмыс істеп табыс көріп жатсам, бұл жерде мен демаламын. Біз кездесеміз, бұл андай, мен бұны жұмыс деп қабылдап отырған жоқпын өзіме. Егер адамға қызықты болса, біріншіден, адам ерінбей оны әр сабаққа келіп берілген сөздерді жаттап отырса, мен ойлаймын, аз уақытта үйреніп алады деп. Себебі мен онлайн арқылы бір қыз баламен бір жарым айдың ішінде жұмыс жасадым. Сол бір жарым айдың ішінде жаңа қыз бала мен қойған сұрақтар бойынша ол ауа райы, достық деген не, туысқандар жайлы болсын, көңіл күй жайлы болсын, ол қыз бала маған барлығын қазақ тілінде айталады. Өйткені ол қыз бала мен үйренгім келеді, мен білгім келеді деп отырған қыз бала. Үйренгім келеді деп келген адам оны бір жарым, екі, үш айдың ішінде үйреніп алуға барлық мүмкіндігі бар деп ойлаймын. Ол біріншіден қызығушылық және бұл жерде мұғалімге байланысты болады деп ойлаймын. Мысалы, мен өзімді алсам, үйде бір сурет сала бастадым. Бірақ мен оны үш күн салып, төртінші күні күш салғым келмейді дедім. Маған қызықсыз болмай қалды. Егер біз өткізіп жатқан сабақтарымызды қызықты қылдырып өткізсек адамдар үшін, адам өзі қызығып бізге келсе, соны үйренемін, жалқаулығым былай қалады деп ше, сол кезде мен ойлаймын, аз уақыттың ішінде үйреніп алуға болады.
Айтады ғой, еңбек етсең ерінбей, тояды қарын тіленбей деп. Сонда мен ойлаймын, еңбек етсең, зерттейм, оқиым, әрі қарай жалғастырамын деп, өзің үшін бір мақсат қойсаң, сол кезде сен оны тез, әрі оңай үйреніп аласың.